Президент сайлауын өткізу дер кезінде жасалған ұсыныс, себебі қазіргіде әлем елдері түрлі дағдарыстан еңсесін тіктей алмай жатқан тұста Қазақстанда осыған дейін әсіресе әлеуметтік салада қабылданған түрлі бағдарламалар мен жобалар нәтижелі жүзеге асып жатыр. Сондықтан осы қарқынды тоқтатпау үшін сайлау неғұрлым тезірек өтсе, соғұрлым халыққа тиімді. Мақсат уақыт үнемдеу. Бұл Шығыс Қазақстан облысындағы әр салада еңбек етіп жүрген қоғамдық ұйым мүшелерінің пікірі. Мен Қазақстан халқы ассамблеясының президент сайлауын өткізуін 2015 жылда жылға өткізуін қолдаймын. Мен врач ретінде өзі балалар денсаулығының, сосын ана денсаулығының қорғаушысы болып жүргендіктен, бұл күннен күнге көптеген жаңалықтар бар, көптеген құрал саймандарды біз алып жатырмыз. Жалпы оны кешегі алдыңғы күні медицина мен оның жетістіктерімен бүгінгі күнді тіпті теңестіру мүмкін емес. Сондықтан да балашағымыздың өз болашағымыз үшін, балалардың болашағы үшін бір біздің Қазақстанның көк туының әрі қарай желбірей беру үшін біздің бүгінгі осы сайлау керек деп ойлаймыз. Шығыс Қазақстан облысындағы үкіметтік емес ұйымдар да Қазақстан халқының президент сайлауын 2015 жылы өткізу туралы ұсынысын қолдайды. Себебі бізде мемлекеттік тұрақтылық бар. Қандай да бір экономикалық дағдарысқа қарамастан бізде барлық жағдай жасалып отыр. Яғни бұл біздің балаларымыздың болашағы деген сөз.